Мен Әшсай мектеп Бөбекжай балабақша кешені 9-шы сынып оқушысы Тамбай Нұржігіт менің отаныма менің бастамам шығармашылық жобалар байқауының Қазақстан жыр жаңа есімі номинациясын ұсынамын. Жыр жаңа есім жобасы ол өте маңызды уақытылы бағдарлама. Еліміздің түкпірінде жоғары нәтиже жеткізген халыққа танымал азаматтарды насихаттауды мақсат етеді. Бұл өскелең ұрпаққа мотивация, серпіліс береді. Өйткені елімізге танымал жетістіктері бар азаматтар зерттелмей насихатталмай жатыр. Осы кемшілікті шешу аясында бұл жоба өте маңызды. Жақсылық жасау жүректің ісі дегендей, жақсылыққа жаны құмар жандарымыз Сағынбайұлы. Жобаның өзектілігі жастарды жақсылық пен қайырымдылық жасап, өзгеге қамқорлық көрсету, көмек қолын соза білуге тәрбиелеу. Орынбасарға қош келдіңіз. Ал енді сізге ең бірінші сұрағым, өзіңіз оқыған мектепте бүгін қандай өзгерістер көрдіңіз? Өзгеріс жаңа дек керебесін қарап тұрмын, Қазақстан дамыту атладым. Мектепте жаңа қылып екен. Ремонт жүрген екен. Іші таза, аппақ болып тұр. Балдарға оқуға үлкен биіктік көруге мұндай оқуға керемет болып тұр. Рахмет. Екінші сұрағым, еңбек жолыңызды және де бүгінгі қызметіңіз туралы айтып берсеңіз. Енді бір-ек ауыз сөзбен айтқанда, осы ауылда осы мектепте оқыдық. Содан кейін спорт арқалы қыптай кезінде күреске қайсыға лестерімізді тренировкалау, сояқтан күрестен результат көрсеткеннен кейін оқуға омбыға средний техникаға алып кеттік оқуға. Сояқтан оқып бітіріп, армияда тоже жаңағы средний войскада әскери өтіп берді, сол маманмен жұмыс істеп кеттік. Сол қазіргі уақытша өзіміздің жаңа жеке шаруашылығымыз, өзіміз тұрғынымыз құрылыспен айналысып жатырмыз. Енді айта кетсек, қазіргі 2014-тен бастап Бөрлі ауданы федерация директоры күресін басқарып жатырмыз. Ақсай қаласында күрес залы ашып, сол балдарды тәрбиелеп, Қазақстан чемпиондарымыз бар, призерлар бар. Әрбір жерде республика түрінен балдар бар, балдар өсіп жатыр. Соны Әшсайдан бәрін шықтық қой. Әшсайда осы керек-кереміз бар. Қайсы рейсіміз ағамыз бастаған. Осы Әшсайда сол қалсын деп, осында да балдар көтерсін деп сол Рахмет. Және де соңғы сұрағымыз, балық шағыңызды және де оқушы кезіңізді еске түсіре аласыз ба? Бұл кезінде мынау где-то 5-ші сыныптамыз бұны. Енді бәріне танып тұрмын. Жаңағыдегі Зәуіш Ескелеев Ақсайда, қалғандар енді Қазақстанда әрбір жерінде бұл. Галимова Россияда сияқты. Және тағы да келесі сурет. Бұл енді группасында омбыда оқып жүрген. Тоже өте қуаныштымын. Мынау өзімді көптен көрмеген суреттерді. 87 жыл 2-ші курста омбыда оқып жүргенде. Рахмет, орынбасар, алтын уақытыңызды бөлгеніңіз үшін сізге үлкен рахмет, игі істеріңізге сәттілік. Орынбасар Сағынбайұлы өзінің қамқорлық қызметі үшін алғыс хаттармен марапатталды. Назарларыңызға рахмет, игі істеріңізге сәттілік.